Жамбыл облысы құрғақшылықтан егін орағын ойдағыдай аяқтай алмады. Дәнді дақылы 7%-ға артық егілгенімен түсім 2 есе азайып отыр. Бұған себеп сол баяғы су тапшылығы. Астанаға арнайы тілшілермен тілдесуге келген өңір басшысы Кәрім Көкрекбаев қырғыз ағайындардың суына тәуелділіктен жамбылық шаруалардың қашан құтылатынын айтты. Әкіммен кездесіп қайтқан әріптесі Мәншүк Мақсұтқызы тарқатады. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінің шаршы алаңында бірінші санаттағы былғары қолғап шебері жамбылдық әкім Кәрім Көкрекбаев. Тілшілермен кездесуге елордаға алғаш келуі. Аспай-саспай әкім баяндауға кірісті. Өңірдегі өндіріс өркендеуде жалпы ішкі өнім көрсеткіші ұлғайған. Мемлекет басшысының тапсырмасы орындалып жатыр. Үстіміздегі жылдың 8 айының қорытындысы бойынша облыстың даму үрдісі айтарлықтай табыстарға жетті. Өңірдің өндірісі өркендеп, ауыл шаруашылығы мен әлеуметтік сала қарқынды даму үстінде. Шағын және орта бизнес қанат жаюда. Ауыл шаруашылығы демекші, биылғы егін орағы жамбылдық шаруалардың ойынан шықпады. Өңірдегі межеленген түсім 2 есеге азайған. Егінімізді жаңа айтып отырым, 7%-ға біз биыл көбірек еккенімен 60-70% біздің егініміз құрғап қалған жағдай болды. Бұл Қырғызстаннан Орта Тоғай деген үлкен су қоймасы бар. Бұл жерде 450 миллионға дейін су жиналу керек. Биылғы жиналған суы 370 миллион болды да. Өздерінің Алтай ауданы, біздің Жамбыл облысында Қордай ауданына су толығымен жетпей қалды. Жамбылдықтар үшін жылда Айырғалпақта ағайынмен су үшін талас үйреншікті жағдай. Су жетіспеушілігінен суармалы жерлер игерілмей, егін алқаптарының ауданын қысқартуға мәжбүр болатын. Көршіден су сұрап, қол жаймайтын күнде алыс емес дейді әкім. Ол үшін 3 су қоймасы салынуы қажет. Жобаны алдағы 3 жылда іске қосу жоспарда бар. Қазіргі уақытта осы су қоймаларының шешуі үшін біз үкіметтің алдына бір үлкен мәселе қойып отырмыз. 3 су қойма, бұл қақпатас деген су қоймасы өз жерде 10 миллион суға дейін жиналатын, соны 20 миллионға жеткізсек деп отырмыз. Оған жобалық құжаттар дайындалып жатыр. Екінші біздегі Қарақоңыз деген бар, ол жерде 8 миллионнан 16 миллионға дейін суды жинаймыз деп отырмыз. Осы Меркідегі Аспара деген өзімізде бар. Тілшілердің назарына іліккен тағы бір мәселе бұл президенттен сүйінші сұрап ашылған зауыттардың тұралап тұруы. Үдемелі индустриалды инновациялық бағдарлама аясында 30 миллиард теңге бөлініп тұрғызылған бір ғана Тараз металлургия зауыты ашылмай жатып тоқырауға ұшырады. Өңірдегі дәл осындай Хантау цемент зауыты да оңбай мемлекет басшысының сынына ұшырады. Әкім кәсіпорынның қайғайсының да қақпасына қара құлып салынбайтынына сендірді. Биылғы жылы бірінші жартылықта бұл мәселе шешімін тапты. Біріншіден оның инвесторы, басқа инвестор келіп, 15 миллион доллар ақш өздерінің инвестиция тартып, биылғы жартылықта 1200 тонна клинкер алдық, жыл аяғына дейін 30 мың тонна клинкер, 1 мың тонна цемент шығарады деп күтілудеміз. Алдағы уақытта аймақтағы 150 елді мекен көгілдір отынмен қамтылады деп те күтілуде. Тағайындалғанына 1 жыл болған, әкімдер рейтингісінде алғашқы 3-тікке енбегенімен, ондықтың ішінде жүрген Жамбыл облысының басшысы межелі міндеттер жоспарланған кезеңде аяқталады деп сендірді. Мәншүк Мақсұтқызы, Берік Ақтан, Астанадан.